армысыздар, көзқарасты көрермен, эфирде индекс ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Ердігүл Дәдібасқызы. Елдің әлеуметтік-экономикалық ахуалы ең басты көрсеткіш. Ақмола облысы аталмыш көрсеткіш бойынша 2010 жылдың қорытындысына сәйкес республикада ортаңғы орында. Алайда аймақ басшысы Ермек Боранбайұлы әкімдікте өткен жиында 2019 жылдағы атқарылған шаруалар бойынша қарамағындағы шенеуніктердің бірталайының жұмысына көңілі толмағанын ашық айтты. Сөзбен емес, іспен дәлелдеңіздер деп қатаң ескертті. Дұрыс-ақ, мәселен, апта бойы аудан әкімдері өткен жылға есеп беруде, берілген есептердегі өндірілген өнімдер мен тартылған инвестициялар сомасы көңілді жадыратады. Алайда өмірде өзгеріп жатқан өзгерістер аса байқалмайды. Осыған Қарабақ әкімнің ашулануына себеп бар тәрізді көрінеді. Сондай-ақ, өңірімізге сапарлап келген сенат мәжіліс депутаттары да жергілікті тұрғындармен жүздесуде. Осылайша өңірдің әлеуметтік-экономикалық ахуалына өз бағаларын беруде. Бұдан басқа өткен аптада өңірімізде қандай жаңалықтар орын алды, аптаның айшықты оқиғалары қандай? Бұл турасында алдағы жарты сағат көлемінде баяндайтын боламыз. Алдымен аптаға арқау болған ақпараттар тыңдатпасы. Облыс басшысы Ермек Маржықпаев Зеренді, Сандықтау аудандарына жұмыс сапарымен барып, бірқатар әлеуметтік нысандарды аралады. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Бақытжан Жұмағұлов Ақмола өңіріне жұмыс сапарымен келді. Өткен аптада Астрахан, Атбасар, Біржансал, Бұланды және Бурабай аудандарының әкімдері бұқаралық ақпарат құралы өкілдерімен брифинг өткізіп, өз өңірлері бойынша есеп берді. Өткен жылдың қорытындысына сәйкес Ақмола өңірі әлеуметтік-экономикалық дамуы жағынан республика бойынша ортаңғы қатарда көрініп отыр. Аймақтағы өнеркәсіп өнімдерінің көлемі 103,3% құраған. Алайда бұл көрсеткіштер өңір басшысы Ермек Маржықпаевтың көңілінен шыға қоймаған тәрізді. Облыстық әкімдікте өткен аппарат кеңесінің кезекті отырысында жауапты тұлғаларға тиісті бағыттар бойынша қағаз жүзінде емес, іс жүзінде нақты жұмыс жасауды шегелеп тапсырды. Бүгін өңір басшысының қабағы қатулы, қарамағындағы шенеуніктердің атқарған жұмыстарына өзінің қорытындысын жасап келген тәрізді. Әрқайсын айтар, уәжі дайын. Өткен жылдағы өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы бойынша есеп берген облыс әкімінің орынбасары Қанат Ыдырысовтың мәліметінше, аймақтағы өнеркәсіп өнімдерінің көлемі 103,3% құраған, ал облыстық бюджетке құйылған инвестиция 114%, құрылыс жұмыстарының көлемі 121%. Алайда бұл көрсеткіштердің төмен екендігін айтқан аймақ басшысы алдағы уақытта нәтижеге бағыттала жұмыс істеуді тапсырды. Жыл қорытындысына сәйкес барлық міндеттерді жүзеге асырдық. Тек тұрғындардың санағы бойынша 9,6%-ға төмен көрсеткішке ие болып отырмыз. Және бюджеттің шығыс бөлігінде тиісті қаржыны игеру мәселесі бойынша проблема бар. Көкшетау қаласы бұл бағытта 1 миллиардтан астам қаржыны игере алмаған үлкен кемшілік. Ақмола өңірі бүгінде әлеуметтік-экономикалық дамуы жағынан республика бойынша ортаңғы қатардан көрініп отыр. Алайда орынбасарларының құрғақ есебі аймақ басшысының көңілін көншітпеді. Бір ғана қарапайым заттар экономикасы селосына қаншама назар аударылып отырғанын көріп отырсыздар. Бұл бағытта премьер-министр үкімет отырысында ай сайын жиналыс өткізуде. Сондықтан Қанат Мұратұлы, Марат Несіқбалиұлы аудан басшыларымен байланыс орнатып, жобалардың жүйелі жүзеге асырылуын қадағалаңыздар. Жаңа жылдан бастап 5000 отбасыға жаңа тәртіппен атаулы әлеметтік көмек көрсетілмек. Өткен жылмен салыстырғанда көмек берілетін отбасы саны 2 есеге кемеген. Қарапайым тұрғындарды айтпағанда кейбір аудан басшылықтарының өз аталмыш көмектің жаңаша форматын әлі түсінбей дал. Осы себепті жауапты мекеме мамандары түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет, деді облыс әкімі. Сонымен қатар аймақта жылыту маусымының шаралары бойынша орынбасары Асқар Мұратұлы тыңдады. Екі айға қажетті көмір қоры тек Сандықтау ауданында жеткіліксіз. Ол жақта қордың 70% ғана қалған. Тағы қосымша жеткізілмекші. Жарқайынға 2 айлық көмір қоры әкелінді. Мазутқа келер болсақ, 2,5 миллиард теңге жұмсалып, 20,9 тоннасы алынды. 14,5 тоннасы жағылып, 6,4 тонна қорғалды. Бүгінде өңір тұрғындары жылуға 790 миллион теңге қарыз, оның ішінде кәсіпорындар да бар. Аймақ басшысы жаңа жылдан бастап әр кәсіпорны жылу мәселесін өз қаражатынан шешу қажет екендігін шегелеп тапсырды. Сонымен қатар Ермек Боранбайұлы жаңа жыл мерекесі қарсаңында шарықтап кеткен азық-түлік бағасын ретке келтіруді жүктеді. Бұдан бөлек аппарат кеңесіне газ, су құбырларын тарту, құрылыс нысандарын аяқтау, туризм саласын дамыту мәселелері талқыланды.
Облыс әкімі Ермек Маржықпаев зеренді сандықта аудандарына жұмыс сапармен барды. Ең алдымен Шағалалы өзенінен өтетін көпірдің құрылысымен Еленовка орта мектебіне жүргізілген күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. Және елікті парк Таушаңғы орталығында болып, қысқы туризмнің даму барысына көз салды. Келесі кезекте өңір басшысы сандықта ауданынан бірқатар әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Ауданның дамуына деп 2 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Облыс әкімі бөлінген қаржыны ысырап етпей, мұқият игеруді тапсырды. Зеренді ауданына сапарға шықпас бұрын өңір басшысы Ермек Маржықпаев облыстық тарихи өлкетану музейінің жаңа қорымен танысты. Биыл аталмыш музей өзінің 100 жылдық мерейтойын атап өтпекші. Музей жыл сайын жаңа жәдігерлермен толығып отырады. Бүгінде олардың саны 83 мыңдан асып отыр. Жәдігерлер арқылы тарихтан сыр шертетін мекеме қызметкерлерінің айтуынша, тек қана реэкспозициядан кейінгі 4 күн ішінде, яғни қаңтардың 6 мен 10 аралығында музейге 350-ден астам адам келген. 6 января 2020 года облыстық тарихи өлкетану музейі экспозициядан кейін өз есігін 6 қаңтар күні айқара ашты. Музейдегі экспозицияларымыз елбасының Ұлы даланың жеті қыры мақаласын жүзеге асыру мақсатымен жаңартылды. Ұлы даланың жеті қыры біздің экспозицияларымыз арқылы көрініс табуда. Оның қатарында жылқыны қолға үйрету, түрік өркениеті де бар. Мұнда өткен ғасырдың 20-шы жылдарынан бастап Ақмола өңірінен табыла бастаған жәдігерлер де қойылған. Зеренді ауданына жасаған сапары барысында облыс әкімі Ермек Маржықпаев алдымен Заречная және Березняковка ауылдарының тұрғындарымен кездесті. Олар Шағалалы өзенінен өтетін көпірдің 27 жыл бойы жөнделмегенін алға тартты. Өткен ғасырдың 80-ші жылдары салынған көпір бүгінде апатты жағдайда. Жаңа көпірдің құрылысы жөніндегі жоба Зеренді әкімдігімен 2018 жылы әзірленген болатын. Жоба құны 368 миллион теңге. Жаңа көпір Көкшетау мен Зерендіде еңбек ететін жергілікті тұрғындардың жұмысқа тез жетуіне септігін тигізеді. Сондай-ақ Қостанай тас жолын Зерендімен байланыстырады. Все пороги обили, с учетом мнения местного населения, мы пойдем на это, мы начнем этот мост строить. Сейчас осталось, проект документов у нас есть. Один серьезный вопрос, надо вовремя провести конкурсную процедуру для того, чтобы в этом году начать и в этом году закончить. Чтобы не получилось, чтобы этот мост, небольшой объект, стоит 362 миллиона тенге, и мы его не достроим и перенесем на будущий год. Поэтому важно очень найти нормального достойного подрядчика. Облыс әкімі Еленовка орта мектебіне жүргізілген жөндеу жұмыстарымен танысып, педагогикалық ұжыммен кездесті. 2019 жылы мектепті жөндеу жұмыстарына 153,9 миллион теңге бөлінген болатын. Қазірде мұнда жаңа модификациядағы 4 сынып ашылып отыр. Десе де ауданда 50% қажетті оқушылар санына да жетпейтін шағын кешенді мектептердің болуы әлі де түйткілді мәселелердің қатарында. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев бұл мәселені интернаттар ашып, шалғайдағы балаларды негізгі мектепке жеткізу арқылы шешуге болады дейді. Загруженность этих школ сколько в среднем? В среднем процентном соотношении. Процентное соотношение меньше 50. Чем школа меньше, тем качество образования слабее. Уровень знаний, замечательный процесс, он прав, но говорит. Здесь Елена, здесь как бы не было по 1000 человек, здесь конкуренция, состязательность среди учителей, методическая работа поставлена, подходы, скажем так, современные. Технологии изучают, видите, дети шахмат занимаются. На электронном сети, то есть это как бы здесь. Но таких-то школ у нас немного, к сожалению. Сапар барысында өңір басшысы елікті парк Таушаңғы базасында болып, қысқы туризмнің дамуымен танысты. Орталық жетекшісінің айтуынша, мұнда сондай-ақ жазда да демалу үшін жағдай жасалған. Бүгінде мұнда тек қазақстандықтар ғана емес, сондай-ақ көрші Ресей елінен де туристер келеді. Тіпті Назарбаев зияткерлік мектебінде жұмыс істейтін шетел ұстаздары да мұнда демалғанды ұнататын көрінеді. Шаңғы базасына келушілер әсіресе биіктігі 500 метр болатын көлбеу жайпақ еңістен, яғни тау бөктерінен сырғанағанда жақсы көреді. Мұнда келіп демалушылар саны жыл сайын 4-5 мыңға артып отырады. Мәселен, биылдың өзінде 25 мыңнан аса адам демалған. Туристер ағыны әсіресе орталыққа баратын жолға жөндеу жүргізілгеннен кейін артып отыр. Алдағы уақытта демалыс орталығының басшысы арнайы жылыту құрылғысы бар бассейн орнатпақшы. Өңір басшысы алдымен Сандықта орта мектебі мен аудан орталығында орналасқан ауылдық клубтың жұмысымен танысты. 2020 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 238 миллион теңгеге мектеп күрделі жөндеу жұмысы жүргізілмек. Жаңғырту жұмыстары ауыл клубына да жасалмақ. Сондай-ақ елді мекеннің 4,6 шақырымды құрайтын ішкі жолдарына орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Школа в таком не совсем хорошем состоянии находится. Мектептің бүгінгі жағдайы мәз емес, сондықтан жөндеу жұмыстарын жоспарлау қажет. Нысанды жөндеу бойынша жобалық сметалық құжат дайын. Ауыл ел бесігі бағдарламасын пайдаланып, биыл білім ошағына жөндеу жұмыстарын жүргізуіміз керек.
Облыс әкімі Балкашын ауылында болып, бірқатар әлеметтік маңызы бар нысандарды аралады. Аудан орталығындағы Балкашына орта мектебіне де 300 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүргізу жоспарланып отыр. Ал балабақшаның күрделі жөнделуіне 53 миллион теңге қарастырылмақ. Мұның барлығы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жүзеге асырылады деп жоспарлануда. Биыл елді мекеннің 4,6 шақырым жолына орташа жөндеу жүргізу көзделіп отыр. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев ауылдың спорт нысандарының жұмысымен де танысты. Өткен жылдың 90 айында балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі жөндеуден өткен болатын. Ал биыл аудандық орталық аурухана жаңғыртылмақ. Аудандық аурухананы күрделі жөндеуден өткізуді шешіп отырмыз. Бұл мақсатта 550 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар биыл Каменка ауылының сумен қамтудың жобалық сметалық құжаттарын жылдамдатып әзірлеу қажет. Өңір басшысы Ермек Боранбайұлы сондай-ақ аудан тұрғындарымен кездесіп, олардың көкейіндегі сұрақтарына жауап берді. Районда автовокзал болмаса бір автобекет деген сияқты бірдеңе бола ма деп соны сұрайын деймін. Себебі мысалға Атбасарға болмаса Көкшетауға жол жүру үшін біз остановкада жан жақта тұруымыз керек бір жарым екі сағат бойы. Хотя бы ана жерде бір списка да жоқ, қай кезде қандай автобус жүретін. Ол жалғызланы мен емес, просто местный адамдар да тұрады ана жерде. Бір жарым екі сағат бойы суықта ана жерде күтіп тұруымыз керек бір автобус келу үшін. Сондай бірдеңе бола ма деп. Автовокзалды сказали, там киоск поставили, автовокзал жоқ. Бір шешіп тұрады ма? Бір шешіп тұрады. Бір жыл бірден болып отырсыз ғой. Поручение дайын Ахим районы. Не только область должна помогать, правильно? Вы тоже должны помогать же. Вот обязательство взял Ахим районы. Осенью приеду, Асеке, приму вот это здание 5×5, чтобы тепло было. Хорошо? Өңір басшысы сапарының соңында ауданның шағын және орта бизнес нысандарының жұмысымен танысты. Бүгінде кәсіпкерлерге қолдау көрсету мақсатында бірқатар мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылуда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев бұл мүмкіндіктерді қалт жібермеу қажеттігін алға тартты. Айта кетейік, жалпы ауданның дамуына облыс бюджетінен биыл 2 миллиард теңге бөлінбек. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Бақытжан Жұмағұлов Ақмола өңіріне жұмыс сапарымен келіп, жергілікті тұрғындармен кездесу ұйымдастыру арқылы өңірдің әлеуметтік проблемаларымен танысуда. Жоғары палата өкілі алдымен Щучинск қаласындағы орта мектептің және колледждердің ұжымдарымен жүздесті. Кездесуде педагог мәртебесі туралы заңды жан-жақты талқылаған мұғалімдер қауымы өз ой-пікірлерін ашық жеткізді. Бұдан соң сенатор Көкшетау қаласында жоғары оқу орындарындағы ұстаздармен де жүздесіп, жаңа заңның ұтымды тұстарына талдау жасады. Кейін сенат депутаттары Дәурен Әділбеков пен Бақытжан Жұмағұлов ақ халатты абзал жандардың ағадал еңбегіне баға беру мақсатында облыс орталығындағы көпсалалы облыстық ауруханадағы жүрек орталығының жұмысымен танысты. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің ұжымымен кездескен сенатор Бақытжан Жұмағұлов оқу орнына осыдан 7 жыл бұрын келгенін атап өтті. Осы уақыт аралығында елімізде түрлі салаларда көптеген өзгерістер орын алған. Университет ұжымы үшін педагог мәртебесі туралы заңның қабылданғаны өте маңызды. Өйткені бұл білім ордасы сол мұғалімдерді оқытатын өңірдегі бірден бір жоғары оқу орны. 75 университетте педагогика мамандықтарын дайындайды. Өте көп. Оны қарау керек. Оны іріктеу керек. Айналдырған 7-8 пединституттарымыз, университеттеріміз бар. Ал мамандықтарды тек қана ірі университеттерде қалдыруымыз керек. Кейбіреулер ол педагог дайындаймыз дейді. Не кафедра педагогикасы жоқ. Не кафедра психологиясы жоқ. Не кафедра методикасы жоқ. Қалай осындай жағдайда педагогты дайындауға болады? Осындай мәселе көтерілді. Сенатор ұстаздар еңбекақысының төмен екендігін де атап өтті. Кездесу барысында көптеген педагогтар өз ойларын айтып сұрақтар қойды. Я думаю, что это очень важный. Педагог мәртебесі туралы заң елімізде ең маңызды құжаттардың бірі. Бұл 2018 жылы елбасының бастамасымен көтерілген болатын. Биылғы жылы жұмысын бастады. Біз мұғалімдерді дайындаймыз, яғни мұғалімдер жан-жақты қорғалған мәртебесі биік мамандық болуы керек. Бұл қазіргі заманда сұранысқа ие мамандықтардың бірі. Абай Мырзахметов атындағы университетте оқитын жастардың жартысынан көбі жатақханамен қамтамасыз етілмек. Құрылысы басталған 9 қабатты жаңа жатақханаға 1000-ға жуық жас орналастырылмақ. Данное общежитие у нас снимает. Жатақхана көптеген әлеуметтік мәселелерді шешетін болады. Яғни білім сапасын арттыру, жастардың бос уақытының тиімді өтуі тағы басқалары. Университетте бір жатақхана бар. Ол 2015 жылы салынған. Ал жаңа жатақхананы 2020 жылдың 1 қыркүйегінде пайдалануға беруді жоспарлап отырмыз.
Кездесу барысында сенаторлар рухани жаңғыру бағдарламасы жастарды тәрбиелеуде үлкен рөл атқаратынын атап өтті. Жас мамандардың өз тарихын білу өте маңызды делінді басқосуда. Қазіргі таңда кардиологиялық орталықта білікті мамандар жұмыс атқарады, және мекеме қажетті құрал-жабдықтармен толықтай қамтамасыз етілген. Орталық негізінен жүрек қан тамыр ауруларымен сырқаттанған науқастарға көмек көрсетеді. Сенат депутаты Бақытжан Жұмағұлов орталықтағы кардиология, кардиохирургия және рентген эндоваскулярлық хирургия бөлімдерінің жұмысымен танысты. Бірінші қаңтардан бастап жаңағы жалақыларыңызды көтеріп жатыр, медперсоналға көтеріліп жатыр. Осының бәрі елбасының, ел президентінің қолдауы деп өзім солай түсінемін. Сұрақтарыңыз болса, біз жауап беруге дайынбыз. Мәселе біз жаңа осында келгенде көріп, сұрақтарыңыз болса, жауап бере алсақ жауап беріп, жауап берілмесек жазып алып, сол сіздің жауаптарыңызға өзіміздің ой пікірімізді айтайық деп, білейік деп, сіздердің ой пікірлеріңізді келіп отырмыз. 2012 жылдан бастап ауруханада барлық жоғарғы технологиялы арнайы қондырғылар іске қосылған. Ал ағымдағы жылдан бастап күшіне енген міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша мамандандырылған кардиохирургия бөлімі жергілікті тұрғындарға бірқатар қызметтерді тегін көрсетуде. Многопрофильная областная больница. Көпсалалы облыстық ауруханада жалпы есепте науқастарға 625 орын бар. Ал күндізгі ем алатындарға 130 орын қарастырылған. 28 клиникалық бөлім жұмыс жасайды. Бізде су жаңа диагностикалық қондырғылар қойылған. Науқастарға жоғары мамандандырылған ем ұсынамыз. Бірінші қаңтардан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша халыққа қызмет көрсетуді бастап кеттік. Кардиология орталығында ем-дом шарасынан өзге арнайы күрделі оталар да жасалады. Науқастарға оңға жоқ білікті дәрігер қызмет көрсетеді. Ауруханадағы мамандардың алғыс шеті шетелдерде, енді бірі отандық жоғарғы оқу орындарда кәсіби білім алған. Алыс жақын шетелдермен тығыз байланыс орнатылып, тәжірибе жүзінде кәсіби білімдерін шыңдауға да барлық жағдай жасалған. Облыс орталығында Ақжол демократиялық партиясының активтері өңірдің кәсіпкерлері мен қоғам белсенділері арасында конференция өткізді. Шара мәжіліс депутаттарының өңір тұрғындарымен кездесу аясында ұйымдастырылды. Конференцияға Ақжол демократиялық партиясының төрағасы Азат Перуашев пен мәжіліс депутаты Меруерт Қазбекова қатысып, партияның облыстық филиалы өкілдерімен атқарылған жұмыс есебімен танысты. Ақжол демократиялық партиясының өңірлік филиалы 2002 жылы құрылған. Содан бері елдегі парламент және жергілікті мәслихат депутаттарының сайлауына үзбей қатысып келеді. Мәселен, былтырғы президент сайлауында 437 мыңнан астам сайлаушының 24 мыңдайы ақжолдық кандидатқа дауыс берген. Бұл дегеніміз 30 мыңға тарта адам Ақжол партиясына мүдделес екенін білдіреді. Соңғы 2 жыл ішінде 100-ге тарта азамат филиалға жеке арыздармен келген. Соның ішінде 95 заң жөнінде кеңес беріліп, 81 азамат ауызша түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Үкіметке 15 депутаттық сауал жолданған. Жағымды жаңалықтардың қатарын Ақжол демократиялық партиясының төрағасы Азат Перуашев жалғастырды. Жаңалыққа ие болды, өткі болды. Бұрын кезде болмаған, қазір кезде осы облыста 4 партия мүшесі мәслихат депутаттары болып кетті. Біз өзіміздің ағымды жұмысымызда фракция отырыстарға біз енді видеоконференция ретінде оны өткізген кезде қарастырған мәселе сайын соған сәйкес кісілерді шақырып, кәсіпкерлер болсын, зейнекерлер болсын, және де депутаттармен тікелей байланыста сөйлесіп, өздеріне үшін осындай бір өткір мәселе көтеріп, біз сол мәселелерді депутат сауалға айналдырып, үкімет алдына қойғанбыз. Меніңше, филиал өте сондай белсенді және де көрнекті жұмысты атқарып келе жатыр. Партияның облыстық филиалын соңғы 2 жыл бойы өңір қаламгері, қоғам қайраткері Бақыт Смағұл басқарып келді. Қызметтік мерзімінің аяқталуына байланысты оның орнына партия мүшелері бір ауыздан жергілікті кәсіпкер Борис Мельниковты лайықты деп таныды. Борис Мельников 1978 жылы Ақмола облысы Бурабай ауданы Ұрымқай ауылдық округінде туған. Мектеп қабырғасынан түлеп ұшқаннан кейін ол 2 жыл отан алдындағы міндетін атқарып келген. Өңірдегі жоғары оқу орындарының бірінде заңгер мамандығын игерген. Содан бері өз бизнесін ашып, күні бүгінге дейін кәсіпкерлікпен айналысып келген.
занимаюсь частным бизнесом. Жеке бизнеспен айналысамын, ауыл шаруашылығы, өндіріспен сауда-саттық сынды салаларда жұмыс жасаймын. Жаңа жұмыс орындарын ашып келдік, тұрғын үйлер салынды. Енді міне Ақжол партиясы мүшесі ретінде жаңа қызметке тағайындалудамын. Бұдан әріде Қазақстан Республикасына адал қызмет етуді жалғастыра бермекпін. Бұдан бөлек партия өкілдерімен ұйымдастырылған конференция аясында облыстық кеңестің 18 жаңа мүшесі тағайындалды. Сондай-ақ өңірдің дамуына елеулі үлес қосқан бірқатар азаматтар мәслихаттың 25 жылдығы, Қазақстан Республикасының 100 жылдығы төс белгілерімен марапатталды. Көкшетаулық кәсіпкерлердің мемлекеттік қызмет көрсетуге қатысты түйткілді мәселелерін шешу мақсатында облыстық кәсіпкерлер палатасының алаңында алғаш рет байланыс тобы құрылды. Оның құрамына қала әкімі мен басқа да мемлекеттік орган және кәсіпкерлер палатасының өкілдері кіріп отыр. Алғашқы кездесуге 30 шақты кәсіпкер қатысып, жер телімдерін бөлу, жерді жалға алу мерзімін ұзарту сияқты көптеген мәселелерін алға тартты. Байланыс тобы мемлекет пен бизнес өкілдері арасындағы алтын көпірге айналмақ. Себебі осы ашық диалог алаңы арқылы кәсіпкерлердің айлап тіпті жылдап шешілмей келе жатқан түйткілді мәселелері қаралып шешімін таппақ. Облыстық кәсіпкерлер палатасы өкілдерінің айтуынша, кәсіпкерлер жер телімдерін беру, жалға алу сияқты мәселелерге жиі жолығады. Результаты совместные с органами прокуратуры сәкім. Қаланың және облыс әкімімен бірлесіп шешкен мәселелер, жүйелі нәтижелі жұмыстарымыз жоқ деп айта алмаймын, бар. Десе де, өткен жылы 400-ге жуық кәсіпкердің жері тартылып алынған. Сондықтан кәсіпкерлердің негізінен жерге қатысты мәселелері көп туындайды. Бұл жер комиссиясы қалалық кеңесте қаралған шешімдерге де қатысты. Кәсіпкерлердің мемлекеттік қызметке қатысты проблемаларын әлеуметтік желіде көтеріп, мәселені ушықтырудың қажеті жоқ дейді қала әкімі. Себебі байланыс тобы форматындағы ашық алаң түйткілдің түйінін тарқатудың бір амалы. Нам должны были предоставить земельный участок исполнительной власти. То есть есть сроки в этой программе, то есть мы к 2020 году должны были уже, допустим, этой весной показать первые результаты. Но как мы можем показать результаты, если нам просто Я ответственно говорю, ФАТ, как закончим мы набережную, согласно защищенному проекту, в 2020 году вот этот мы закончим до осени, и так как вы уже защитили на РПС, мы вам предоставим место. Кәсіпкерлер палатасының өкілдері іскер азамат құрылысқа шығынданған соң оның құқы қорғалуы тиіс деп санайды. Қала әкімі бұл мәселеде кімнің кінәлі екенін іздегеннен гөрі мәселенің оңтайлы шешілуіне мән беру қажеттігін алға тартты. Более лучшие площадки для открытости. Екі жақта туындағы мәселелерді оңтайлы шешудің бұдан артық амалын таба алмаспыз. Кәсіпкерлер атқарушы органдарға барып, өз мәселесін шеше алмаса, өз құқығын қорғау үшін атамекен кәсіпкерлер палатасына барады. Сөйтіп тізбек жалғаса бермек. Сондықтан біз осы алаңға толық құраммен келіп отырмыз. Мұнда прокурор да, сот органдарының өкілдері және жер қатынастары басқармасының мамандары да бар. Байланыс тобының алғашқы отырысына 30-ға тарта кәсіпкер қатысты. Әр қайсысы өз мәселесін осы ашық алаңда шешіп алуға тырысты. Қала әкімі болса, кәсіпкерлердің түйткілді мәселелерінің оңтайлы шешілуіне мән берді. Айта кетейік, осындай кездесулер алдағы уақытта ай сайын өткізілмек. Өткен жылдың соңғы күндерінің бірі жалпыұлттық аза тұту күні ретінде жарияланып, халық қара жамылып жатқанда Ерейментау ауданының әкімдігі жаңа жыл мерекесін тойлаған. Осылайша президент жарлығын ескермеді деп айыпталған Ерейментау ауданының әкімі Абай Әлжановтың мәселесі әдеп жөнінде кеңестің отырысында қаралды. Тіпті мәселенің анық-қанығына көз жеткізу үшін арнайы комиссия аудан орталығына барып зерттеу жасап келген екен. Өз кінәсін бірден мойындаған аудан әкіміне қатысты қабылданған кеңестің шешімі жайында келесі бейнематериалда тарқатылады. Еске сала кетейік, өткен жылдың 27 желтоқсанында Алматыда БКР ұшағы апатқа ұшырап 12 адам қаза тапты. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен келесі күн, яғни 28 желтоқсан аза тұту күні болып жарияланып, республика бойынша ойын-сауық іс-шаралары кейінге шегерілген болатын. Алайда Ерейментау ауданының әкімдігі дәл сол күні жаңа жылдық корпоративтен бас тартпаған. Әдеп жөнінде кеңес отырысында әкім өз кінәсін мойындады. Мен сол күні 28-ні тоже бір туған күнімізді жолдасымыз екен, жолдасының туған күні бар, сол ассоциациясы барсақ, соның ішінде біздің әкімшілікте адамдар бар екен. Сол жаңағы жерде тілек айтып туған күнін құттықтап, туған күнін құттықтағаннан кейін жалпы отырған барлық жаңағы ішіндегі
халықты да жаңызды мерекетін қателік болды, қателік болған жақты байтпаймын. Енді білмеген жүрін башыға ішінде жаңадан тағайындалған әкімін қателік болса келешекте бұндай қателікті жасалмайды деп береді. Осылайша уәде берген ол кеңес мүшелерінен бір мүмкіндік беруін сұрады. Әкімнің әрекетін ақтамаған кеңес мүшелері өз кезегінде Абай Әлжановтың біліктілігіне баға беру мақсатында ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына қатысты алуан сұрақтар қойды. Әкім лауазымына тағайындалғанына бір жылда болмаған аудан басшысы өткен жылда өңірге 4 инвестор тартылып, 2 жел станциясы іске қосылған, 5-6 миллиард теңге инвестиция құюға мүмкіндік беретін бірнеше жобаны қолға алып жатқандығын айтты. Сондай-ақ ауданға бөлінген қаржы 99,18%-ға игерілген. Кеңес мүшелері өзара ақылдаса келе аудан әкіміне қатаң түрде ескерту беріп, лауазымына толық сәйкес еместігі жайында облыс басшысына ұсыным жолдамақ. Он признает свою вину. Я думаю, что вина его очевидна. Оның кінәсі анық деп ойлаймын. Әрине, бұдан да ауыр жаза қолданып, қызметінен босатуға да болар еді. Біз өз ұсынысымызды бердік, ал шешімді Ақмола облысының әкімі Ермек Боранбайұлы қабылдайтын болады. Оның өз лауазымына лайықты немесе лайықсыз екендігін өңір басшысы шешеді. Себебі ол тікелей облыс басшылығының қарамағындағы қызметкер. Айта кетейік, Абай Әлжанов өзі басқаратын Ерементау ауданының тумасы, алғашқы еңбек жолын көлік жүргізушісі болып бастаған ол, соңғы 5 жыл бойы әкімнің орынбасары болған. Өткен жылдың 9 сәуірінде әкім лауазымына тағайындалған. Хош, Абай Әлжановтың мәселесін енді облыс әкімі өзі шешетін болады. Неге бірден қызметінен босатпадыңыздар деген тілшілердің сұрағына, оның өз лауазымына жаңадан келгендігін және бұл ауданның өткен жылдағы дамуы бойынша олқылықтар орын алмағанын алға тартты кеңес мүшелері. Басқа әкімдерге де сабақ болатын шығар деген үміттеміз. Абай Әлжановтың мәселесі майшаммен қаралып жатқан мезетте әріптестері 2019 жылдағы өзі басқаратын ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына қорытынды жасап есеп беріп жатқан болатын. Өткен аптада Астрахан, Атбасар, Біржансал, Бұланды және Бурабай аудандарының әкімдері бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен брифинг өткізіп, өз өңірлері бойынша есеп берді. Өткен 2019 жылы 138 астрахандық өз ісін бастауға қаржы алыпты. 527 азамат кәсіпкерлік негіздерін меңгерген. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 228 миллион теңге игерілді. Нәтижесінде өңірдің бюджет кірісі 15%-ға артып отыр. Астрахан облыс аумағындағы ауыл ел бесігі жобасының пилоттық кезеңіне қатысқан 3 ауданның бірі. Аталған бағдарлама аясында жалпы құны 803 миллион теңгені құрайтын 13 жоба жүзеге асырылыпты. Өңірге жұмылдырылған инвестиция көлемі де 20%-ға жуық жоғарылаған. Первостепенной задачей для нас стало привлечение в район инвестиций. Біздің басты міндетіміз ауданға инвестиция тарту бағыты болып табылады. Астрахан ауданының негізгі капиталына 2019 жылы 4 миллиард 900 миллион теңге инвестиция жұмылдырылды. 2018 жылы бұл көрсеткіш 4 миллиард теңге шамасында еді. Өңірде бірқатар ірі жобалар жүзеге асырылды. Сауықтыру, шынықтыру кешенінің құрылысы аяқталды. 3 елді мекенде ауыз сумен қамту және су құбыр жүйелерінің жабдықтау жұмыстары атқарылды. Бұл жобалар республика және облыс бюджетіне қаржыландырылып, жалпы көлемі 1 миллиард 354 миллион теңге бөлінді. Өңірде жол жөндеу бағытына 320 миллион теңге жұмылдырылыпты. Ескі Калутон, Тавылжанка ауылдарына апарар жол сайрап жатыр. Астрахан мен Жалтырда 20 миллион теңге қаражатқа абаттандыру жұмыстары атқарылды, дейді әкім. Өңірде 31 мектеп пен 27 балабақша, 32 медициналық мекеме, 28 мәдениет ошағы қызмет атқаруда. Әлеуметтік нысандарға жөндеу жұмыстарын жүргізу, медициналық құрал-жабдықтармен қамту ісі де жыл санап шешім тауып келеді. Өңірде тұрғын үй құрылысы да жанданбақ. Бұл аудан орталығындағы жылу жүйесінің жаңғыртылуы. Начатый в 2019 году проект по строительству котельной. 2019 жылы қолға алынған орталық қазандық құрылысы мен жылу инженерлік желілерін тарту ісі 2020 жылы жалғасын табады. Бұл жоба бізге жуық арада аудан орталығындағы тұрғын үй құрылысын өрістетуге мүмкіндік береді. Жылу жүйесі тартылған аумақтан жеке тұрғын үй салуға жер телімдері беріле бастайды. Қазір 36 пәтерлі тұрғын үйдің жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп сараптамадан өткізілуде. Облыстық бюджеттен 45 пәтерлі көпқабатты 2 тұрғын үйдің жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуге қаржы бөлініп отыр.
Өткен жылда 232 кәсіпкерлік нысаны тіркеліпті. Олардың жалпы саны 1500-ға жуық. Өңір экономикасының басым бөлігін ауыл шаруашылығы құрайды. Қазір аудан шаруалары асыл тұқымды мал өсіріп, ет пен сүт өндірісіне көңіл бөлген. 2019 жылы Астраханның агроөнеркәсіп саласы нарыққа ұсынған жалпы өнім көлемі 32 миллиард теңгені құраған. Бұл көрсеткіш 2018 жылмен салыстырғанда 6 миллиард теңгеге жоғары. Атбасар ауданының салық түсімдері 114%-ға артып 4 миллиард теңгені құраған. Көш басында аграрлық сала. Атбасарлық шаруалар өндірген жалпы өнім құны 36,5 миллиард теңге. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 6 миллиард теңгеге жоғары. Өзге де салалар бойынша ауданның экономикалық өсімі тұрақты. Атбасар ауданы 2019 жылы нәтижелі макроэкономикалық көрсеткіштермен аяқтады. Мәселен, өсім өнеркәсіпте 103,1%-ке өсті. Ауыл шаруашылығында 121%-ға, бөлшек тауар айналымы 102%-ды құрды. Орташа айлық жалақы 2018 жылмен салыстырғанда 15,7%-ға жоғарылап, 126,500 теңгені құрап отыр. Ағымдағы жылы жалпы құны 2 миллиард теңгені құрайтын инвестициялық 8 жобаны жүзеге асыру көзделген. Өңірде құс етін өңдеу, астық жармаларын әзірлеу, мал бордақылау бағыттарында жаңа кәсіпорындар ашылмақ. Атбасар электровоз жөндеу кәсіпорнының қуаты 15%-ға артып, өнім көлемі 10 миллиард теңгеге жуықтаған. Өңірде 2,500 шағын және орта бизнес нысандары қызмет атқарады. Экономикалық өсім әлеуметтік қамсыздандырудың алғы шарты. Атбасар әкімдігі әсіресе тұрғын үй құрылысы бағытында қарқынды қызмет атқаруда. Өткен жылдың алғашқы жартысында су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарды баспанамен қамту ісі аяқталып, барлығы 495 пәтер үлестірілді. Үстіміздегі жылдың 1-ші 90-ында әрқайсысы 45 пәтерлі екі тұрғын үй көпбалалы отбасыларға берілмек. Аманбек Қалжанов журналистерді табиғи апаттың алдын алуға бағытталған қызмет барысымен де егжей-тегжейлі таныстырды. Мұздарды жару жұмыстарына, сол сияқты басқа да жұмыстарға арнайы ақша қаралды. Биылғы жылы 9,300,000 сом ақша қаралды. Сол сияқты 5 елді мекенде жаңағы суды өтуіне кедергі жасайтын талдарды жаңағыдай өз кезелерін түгел тазарту жұмыстары жүргізді. Проектінің сметіне документация жасалып шықты. Қазіргі сметалық құны 23 миллиард 400 миллион теңгенің көлемі құрып отыр. Қазіргі таңда ол мемлекеттік экспертизден өтуде. Егер мемлекеттен экспертизден биыл шығып, қаражат республикалық бюджеттен бөлінетін болса, онда биылғы жылы осы жұмыстар басталады деп. Аудан орталығының тұрғын үй коммуналдық саласында да түбегейлі өзгерістер орын алмақ. Бүгінгі таңда Атбасар қаласында 27 жылу беру қазандығы қызмет атқарады. Бірер үйді жылытып, бүтін қалаға лас ауа таратқан мұндай нысандарды әлдеқайда тиімді жаңа үлгідегі 5 қазандыққа алмастыру жоспарланыпты. Өңірде 68 шақырым жолға ағымдағы 57 шақырым жолға орташа жөндеу жұмыстары жасалған. Десе де ауданның Шалғай ауылдарында жол мәселесі өзекті. Есенгелді мен Шұқыркөл ауылдық округтері көршілес елді мекендермен бір әкімшілік аймаққа біріктіріліпті. Ауданның білім ошақтарына 33 миллион теңгеге жөндеу жұмыстары атқарылып, 15 миллион теңгеге 7 мектепте жаңа жылу қазандықтар орнатылды. Медицина мекемелерін қажетті құрал жабдықтармен қамтуға 80 миллион теңге жұмсалған. Биылғы жыл Атбасарды 175 жылдық мерейтойымен сүйіншілемек. Айтулы мерейтойға әзірлік жұмыстары да қолға алынып отыр. Осыдан 2 жыл бұрын бұрынғы еңбекшілдер ауданына атаулы аймақ тумасы қазақ өнерінің саңылағы Біржан Сал есімі берілген болатын. Бүгінгі күні ауылдан Ақмола облысының аграрлық және индустриялық бағытта дамып отырған өңірі саналады. Әсіресе ауыл шаруашылығы саласы ауданның басты әлеуетінің көрсеткіші. Ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 21,7 миллиард теңге, немесе өткен жылдың кезеңімен салыстырғанда 96,2% құрайды. Енді бұның 96% болу себебі былтырғы жылды өздеріңіз білесіздер, онша қолайлы болған жоқ. Ауа райының жағдайы сондықтан да мынау дәнді дақылдардың төмен шығымдылығымен байланысты. Есептегі кезеңге 347 ауыл шаруашылық субъектісі жұмыс істеп жатыр ауданда, былтырғымен салыстырғанда 107%. Өткен жылы аудан бойынша жаздық егіс 151 мың гектар алқапта жүргізілген, қамбаға барлығы 16 мың тонна астық құйылды. Жайылым жері бойынша облыста алдыңғы қатардағы аудан атакәсіптің ырыздығын ысырап етпей келеді. Елбасымыздың бастамасыменен қабылданған әрі қарамал етінің экспорттық потенциалын арттыру деген әлеуетін арттыру үлкен бағдарламасы бар. Соның мынау сыбаға бағдарламасына сәйкес былтырғы жылы 242 миллион теңге кредит алынды. Сол былтырғы жылы ауданымызға 1900 бастан артық мал әкелінді. Оның ішінде 1500-ы асыл тұқымды малдар,
Бірінсал ауданы негізгі капиталға 3,9 миллиард теңге көлемінде инвестиция құйған 14 мың халқы бар. Аудан тұрғындарының орташа айлық көрсеткіші 131 223 теңгеге жетіп отыр. Өткен жылы ауданда Біржансал Қожағұлының 185 жылдық мерейтойына орай ауқымды мәдени шаралар ұйымдастырылды. Ермек Бекенұлының айтуынша ауылдардағы интернет жылдамдығын жеделдету, жолдарды жөндеу және су құбырларын тарту сынды проблемалар өңірдегі күрмеуі қиын мәселелер қатарына жатады. Ал білім саласын цифрландыру, жұмыспен қамту, денсаулық сақтау саласында аудан оң нәтижеге қол жеткізіп келеді. Өнеркәсіп өнімі 3 есе, ауыл шаруашылығы 143% өскен. Бұландыдағы бұл көрсеткіштерге Макинс құс фабрикасының өнім көлемін 18 миллиард теңгеден асыруы ықпал еткен. Өндіріс ошағы биыл фабрика құрылысының екінші кезеңін атқаруы тиіс. Осы мақсатқа 15 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмылдырылмақ. Ауданның ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы құны 36 миллиард теңгені құрайды. Алайда ірі қара мал басы 107%, қой ешкінің саны 4,16% азайған. Өңір басшылығы ауыл тұрғындарының малдан күдер үзгенін қаламайды. Мәселені бағамдаған бұландылықтар жайылымды тиімді пайдалануды жоспарлауға басымдық беріпті. Аудан аумағында жайылымдық жерлерді қолдану және жер қорын басқарудың 2020-2021 жылдарға арналған жоспары әзірленуде. Ауылдық округ әкімдері жергілікті тұрғындармен бірлесе отырып, әр аумақтағы жайылымды қолдану жүйесін анықтау ісі бастау алды. Бұл жұмыс әр ауылдың төрттілік малын бағатын жайылым аумағын, оның геоботаникалық жағдайын анықтау үшін қажет. Ауылдық округтерге жайылым тапшылығы орын алса, ауыл шаруашылық жерлерін тиімді пайдаланбаған шаруашылықтың аумағы заң аясында кері қайтарылады. Сондай-ақ ауыл іргесінен шалғайда малды өрістетіп, бағу жүйесі де қарастырылуда. Экономикалық өсім бюджеттің кіріс бөлігіне 1 миллиард 817 миллион теңге түсіріпті. Бұл белгіленген межеден 11% артық. Ауданда құрылыс материалдарын өндіру, майлы дақылдарды өңдеу бағытында да ірі кәсіпорындар қызмет атқаруда. Сонымен қатар 1,500 шағын және орта бизнес субъектілері де өңір экономикасына өз үлесін қосып келеді. Экономикалық өрлеу ауданның құрылыс саласына қозғау салды. Аудан аумағында көп қабатты екі тұрғын үйдің құрылысы жалғасуда. Нұрлы жер бағдарламасы аясында атқарылған құрылыс 105 отбасыны пәтермен қамтуға мүмкіндік берді. Өткен жылы 8,4 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа енгізілді. Бұл 2018 жылы көрсеткішінен 2 есеге артық. Коммуналдық тұрғын үй қорынан жетімдер үйлерінің тәрбиеленушілері, көп балалы отбасылар мен өзге де мұқтаж тұрғындарға баспана берілді. Бұландыда тұрғын үй салуға тұсау болған бір мәселе орталық жылу қазандығының болмауы. Құрылысы аяқсыз қалған нысанға облыс бюджетінен қаржы бөлініп, иесіз қалған пәтерлерді қалпына келтіру жұмыстары қолға алынды. Өңірде 34 мектеп бар. Білім ошақтарын ұстаздармен қамту үшін 16 жас педагогқа қолдау көрсетіліпті. Аудандық аурухананың 7 дәрігеріне баспана бөлініп, 10 медицина маманының оқу ақысын аудан бюджеті өз мойнына алып отыр. Биыл Макинск қаласының оңтүстік батыс бөлігінде жылу жүйелері жаңғыртылып, жаңа қазандықтар салынады. Бұл мақсаттарға жалпы көлемі 335 миллион теңге жұмсалмақ. Алтынды ауылында да 110 миллион теңгеге жылу жүйесі жаңғыртылады. Капитоновка, Алтынды, Никольский ауылдарына және Макинск қаласының жол жабынын жөнге келтіруге 400 миллион теңгеге жуық қаражат қарастырылыпты. Аудан басшысы өз есебінде бюджет қаржысының игерілуі, инвестиция, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік жұмыспен қамту бағытында атқарылған істерге кеңінен тоқталды. Мәселен, өткен жылдың қорытындысы бойынша ауданға тартылған инвестиция көлемі өткен жылы 33,9 миллиард теңгеден асты. Оның ішінде жеке инвестициялар көлемі өткен жылмен салыстырғанда 1,8 есеге артқан. Өнеркәсіптік өндіріс көлемі 46,4 миллиард теңгені құрады. Мал шаруашылығы саласында 13, өнеркәсіп саласында 4 цех ашылды. Құрылыс саласында 27,3 мың шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Программа развития продуктивной занятости. Жұмыспен қамту орталығы арқылы 1733 адам жұмысқа орналастырылды. Бұл өтініш бергендердің 80,4% құрайды. 2017-2021 жылдарға арналған нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен 1,5 мыңнан астам адам қамтылды. 2019 жылы тіркелген жұмыссыздық деңгейі 0,3% құрады. Аудан экономикасының негізгі бағыттарының бірі шағын және орта бизнесті дамыту болып табылады.
Бүгінгі күні 5081 шағын кәсіпкерлікті нысан жұмыс істейді. Сондай-ақ шағын және орта бизнес субъектілерінің үлесі артты. Олар 1451 жаңа жұмыс орнын құрды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге өскен. Бурабай ауданында былтыр 135 орындық интернатмен бірге 800 орындық жаңа IT мектеп пайдалануға берілді. Сонымен қатар жалпы сомасы 52,3 миллион теңгеге материалдық техникалық базаны ғайтылды. 11 мектептің жиһазы жаңартылып, 8 мектепке технологиялық жабдық, 5 мектепке спорттық инвентарь сатып алынды. Ауданда жол жөндеу мен су құбырлары мәселесі де өткір болып отыр. Аудан әкімі оларға жеке тоқталып өтті. По состоянию дорог надо мы разработали дорожную карту. Жол жұмыстарына қатысты біз 2025 жылға дейін құрылыс және күрделі жөндеу бойынша жол картасын әзірледік. Ағымдағы жылы қалалық жолдарды орташа жөндеуге облыстық бюджеттен 428 миллион теңге бөлінуде. Қазіргі таңда мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы бойынша неміс компаниялармен жұмыс жүргізудеміз. Жол жөндеу мен салу жұмыстарына 1,9 миллиард теңге жоспарланған. Бұл жұмыстарға көшені жарықтандыру мен тротуар салу, ағызу канализациясын орнату да кіреді. Сондай-ақ біз жергілікті бюджеттен су құбырларын күрделі жөндеу үшін жобалық сметалық құжаттама әзірлеуге 28 миллион теңге бөлдік. Экономикалық дамудың жаңа моделіне тоқталған аудан басшысы бірқатар салаларда ілгерілеушілік барын айтты. Өткен жылы 16 туризм нысанының құрылысы жалғастырылды. Олардың инвестиция көлемі 19 миллиард теңгеден асады. Сондай-ақ Асет Азаматұлы биылғы жылдың жоспарымен де бөлісті. Алдағы уақытта аудан орталығында ірі 7 жоба жүзеге аспақ. Тиісті деңгейде жұмыстар атқарылып, жоспар көрсеткіштерін жоғарылатуға бар күшімізді саламыз, дейді аудан әкімі. Ақмола өңірі небір дарабоз дарын иесін дүниеге әкелген қастерлі аймақ. Солардың бірі Көкен Шәкеев. Нөмір үшінші Краснояр көпсалалы мектеп гимназиясында қазақтың қабырғалы ақыны, Көкшенің көк нөсері атанған айтыскер ақын Көкен Шәкеевінің музей ашылды. Мұражайды ашудағы басты мақсат қазақтың айтыс өнеріне жаңалық болып келген ақын мұраларын жинақтап, оны жас ұрпаққа насихаттау. Салтанатты шараға жергілікті зиялы қауым өкілдері мен ақынның туған туысқандары қатысты. 13 жасынан қолына қара домбырасын алып топқа түскен Көкен Шәкейұлының есімі айтыс аламанының тарихында алтын әріптермен жазылған. Ең алғаш 1987 жылы халықаралық жыр додасында топ жарып, тұңғыш қазақтың халық ақыны атанады. Артынша 1990 жылы Қазақстан ақын және жыршылар қоғамының президенті болып тағайындалған. Көкен ақынның шәрбат жырлары мен кесек ойларын бар қазақ әсте ұмыта қойған жоқ. Аталмыш музейдің негізгі қалаушылардың бірі ақынның төл шәкірті, айтыскер ақын облыстық Мәлік Ғабдуллин музейінің директоры Құдайберлі Мырзабек. Өткен жылы Мәлік Ғабдуллин музейіне экспозиция жасалып, залдарына жаңа заманауи үлгідегі экспозициялық қондырғылар орнатылғаннан кейін бұрын тұтынуда болған витриналарды бәрін ешқайда шашпай, төкпей, төгіп тастамай, соны жинақтап іске ұқсату үшін мына Красноярдағы 3-ші мектепке және Көкшетау қаласындағы 18-ші мектепке бөліп бердік. Біреуінде Көкен Шәкеев Қазақстанның халық ақыны, 18-ші мектепте Қазақстанның халық жазушысы Сәкен Жүнісовтің музейін ашуға кірістік. Қазіргі таңда мұражайға 300-ге жуық құнды жәдігер қойылған. Ол ақынның жыр жинақтары, фотосуреттері мен өзінің тұтынған заттары. Сонымен қатар ақынның айтыстан алған жүлделері мен алғыс хаттары да қойылған. Ол жәдігерлерді музейге ақынның кенже қызы Зайра Шәкеева табыстаған. Мәлік Ғабдуллин мен музейі 3-ші мектеп музей ашыватыр. Соған біз өте ризамыз. 20 жыл өтті әкеміз дүниеден озғаннан. Біз бәрін құжаттарын бердік краеведческий музейге Көкшетауда. Шара барысында Көкен Шәкеев атындағы ақындар мектебінің шәкірттері шағын айтыс ұйымдастырып сахна көрігін қыздырды. Айта кету керек, 2017 жылдан бастап қайта жаңғырған ақындар мектебінде бүгінде 20-дан астам шәкірт білім алуда. Жетістіктері де көңіл қуантады. Осы жылға, жаңа жылымызға алға қойған жоспарлар өте көп. Оның біріншісі осы Қазақстанның белгілі ақындарын шақырып отырып мастер-класстар өткізу, балаларымызды, шәкірттерімізді үлкен сахнаға шығару және жақында ғана болған жаңалық, біздің ақындар мектебі неке сарайының ғимаратына көшіріліп, жаңадан ішінен кабинет беріліп, бүкіл жабдықталып, сол жерге ақындар жиналатын болады.
Ақын есімі халық жадында, ақынның өткен өмірін бағамында білу үшін осындай музейлердің таптырмас рухани орын екені даусыз. Ал ұйымдастырушылар алдағы уақытта музей басқа да жәдігерлермен толығады деген үмітте. Музей есігі тек мектеп оқушыларына ғана емес, жергілікті тұрғындарға да айқара ашық. Өңірдің өзекті деген ақпаратын жеті күннің жілікті жаңалығын жеткіздік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Эфирде келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.